Филиппин аралдарының оңтүстігіндегі 9 бірдей қалада оқыс оқиға болды. Оңтүстік Сурегау провинциясында 1300-ден астам оқушы дуриан жемісінен жасалған кәмпиттен ұшанып ауруханаға түскен. Олардың арасында мұғалімдер де бар. Жапа шеккендердің барлығының жүрегі айнып, іштері ауырған екен. Алдын ала мәліметтерге сай кәмпиттердің жарамдылық мерзімі өтіп кеткен. Жарамсыз тағамды саудалады деген күдікпен 12 адам ұсталды. Қазір олар тергеліп жатыр.